Әлемнің 500-ге жуық жас өнертапқышы Алматы облысында бас қосты. Олар Сүлеймен Демирель атындағы университетте басталған Infomatrix Asia халықаралық компьютерлік жобалары байқауына қатысып, бақ сынамақшы. Ақпараттық технология саласындағы бұл ауқымды шара Білім және ғылым министрлігі және Дарын республикалық ғылыми тәжірибелік орталығының қолдауымен биыл 6-шы рет ұйымдастырылып отыр. Оқушылардың ұшқыр ойы мен қиялынан туған озық жобалар туралы Амангелді Сейтханның материалы. 6-шы халықаралық білім жарысына әлемнің 15 елінен 500-ден астам жас өнертапқыш келді. Олар мыңға жуық үміткердің ішінен іріктелген үздіктер. Ақпараттық технология саласында өзгелерден оза шапқан оқушылар цифрландыру бағдарламасына арналған 300-ден астам түрлі жобаны әкеліпті. Бүгінгі шарамыз жалпы Қазақстанда цифрландыру жобасының аясында өткізетін өте маңызды бір шара деп санаймыз. Өйткені оқушыларымыз өз жобаларын тек қана қазақстандық емес, шетелдік әріптестерімен пікірлесіп, тәжірибе алмасып, білім алмасып, осы екі күннің ішінде үлкен бір пікір алмасу болады. Дүниежүзінің түкпір-түкпірінен келген өнерлі өрендер робототехника, бағдарламалау, компьютерлік графика, дрондар жарысымен математикалық есептер сияқты жеті бағыт бойынша жобалар жасаған. Ой ұшқыр қиялы жүйрік жастардың бірі Назерке Қыдырбаева. Ол мүмкіндік шектеулі жандарға арналған қол протезін жасаған. Оның ерекшелігі сол, жасанды буындарда адамның қан қысымына байланысты қозғалтуға болады. Мен қысым датчигін өз қолымнан жасағандықтан, бұл басқа протездерден бірнеше есе арзан болады. Яғни, мысалы, бұндай оңай сегментті, яғни, жұмылу және ашылу жасайтын протездер минималды бағасы бұл 500 мың тенге. Ал менікінің бағасы 100 мың тенге болады. Яғни, 400 мың тенгеге арзан. Себебі бұл жерде қысым датчигі өз қолымнан, мынау 3D принтерден шығарылған және барлық программасын, бағдарламасын өзім жасаған болатынмын. Ғылым мен технологияның жаңа жетістіктері ұсынылған жарыс 3 күнге созылады. Барлық номинация бойынша топ жарған ең мықтыларға Сүлеймен Демирель университетінің 100%-дық мемлекеттік білім гранттары табысталады. Ал қалған жүлдегерлерге 50%-дық жеңілдік беріледі. Амангелді Сейтхан, Ерболат Қуаныш, Қазақстан ұлттық телеарнасы.